2021 жылы бір ел, бір кітап республикалық акциясы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Аталмыш акция аясында 30 кітап тәуелсіздіктің 30 жылдығына атауымен танымал қазақстандық авторлардың поэзия, проза, драматургия, балалар әдебиеті және аударма саласындағы 30 үздік шығармасы жалпы халықтық оқуға іріктелді. Облыстық арнайы кітапхана поэзиядан Жұмекен Нәжмеденовтің «Менің Қазақстаным» атты кітабын жалпы ұлттық оқуға шақыра отыра, көктем өлеңін назарларыңызға ұсынады. Көп сұлудан ажар өтті әр тайды, жаман жырдан бұрын көбі қартайды. Сұлулықтың тұрлауы жоқ дегенді, түсінгендей болып қалдым мен енді. Осы бір жай толғандырды көп мені. Уәде қайдан болушы еді тұрақты, сұлулықтың өзі болса өтпелі. Талай жаздым теңеуімді тепкі ғып, тұрлаусыздық, сатқындық қой деп біліп, қоңыр кеште мұңды жаным сыздаған, гүлің болам деп еді бір ізгі адам. Ортасында өскендікпе көп қарттың, софылау ем, әлгі адамға айнадың деп өкпе арттым. Гүлің болам деп еді ғой ол баста, сөздің мәнін түсінбеппін мен қасқа. Тұрлаусыз боп көрінетін жолдасқа, гүл ғұмыры қысқалығы болмас па, ескертіпті ол қысқалығын көктемнің. Ал мен болсам, ештеңені мезгілінде түсінбей-ақ өткенмін. Сөйтсем, ғұмыр әсер бопты мен үшін. Өлеңдерім міне, соның жемісі. Тұрлаусыз деп бір сұлуға кінә арттым, сөйтіп тағы біреуіне құмарттым, оны тағы айыптадым, бала екем. Солмайтын гүл ертегіде ғана екен. Сұлулыққа айнисың де бір түрлі, соласың деп гүлді айыптау сықылды, мұның бәрін оғындым мен кейіннен. Енді өткенге алғыс айтам пейілмен. Ал қызыл гүл көп тікенек ішінде, бір сәт көз дарбағаның үшінде, таптырмайтын тек сүйіден өзге емі, бір жалт еткен сұлулардың көздері. Бір сәт маған жыл ұшырап қараған, алғыс саған бар табиғат, бар адам, аунап өткен ақша бұлттай төбеден. Уақыт өзі ұмыт еткен көп өлең. Шыт қанатты көбелектер шөптегі, жүгірткенің үшін сонда көп мені, пах дегізіп қарғып ұшқан қыран құс. Саған, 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 саған мың алғыс, әрбір алған әсерімді санаса. Бақытты жан екенмін ау мен аса, бақытым сол, кешір алам анаша. Гүлше ұялып, алдан алам балаша.